Бұл балалар шоуы «Керуен квест». Біз Түркістанның ең үздік оқушыларын, рухани шаһардың ең көрікті жеріне жинадық. Олар бүгін түрлі тапсырма орындап, көңілді саяхат жасайды. Міне, өздері жиналып қалыпты. Ендеше, сәттілік балақайлар. Сәлем, достар! Балдан тәтті білдіршіндер, қалайсыңдар? Мерекелік көңіл күй Түркістан телеарнасында балаларға арналған көңілді жоба «Керуен квест». Я, дәл бүгін біз ойын ойнаймыз, тапсырмаларды орындаймыз, саяхат та жасаймыз, ең бастысы көңілді көтереміз. Себебі дәл қазір біздің жанымызда Түркістан қаласындағы ең дарынды, ең талантты, ең бастысы, ең көңілді бүлдіршіндер бар. Я, ендеше сол бүлдіршіндермен таныс болайық. Дәл қазір менің оң қапталымда Түркістан қаласында орналасқан Ақжайық музыка мектебінің бір топ талантты жас шәкірттері. Жас достар, көңіл күйіміз қалай? Бәрекелді. Демек, менің жанымда дәл қазір тапқырлар тобы. Және? Я, және біздің екінші қатысушымыз бар. Ол оқушылар сарайының ең үздік оқушылары. Таныс болыңыздар, Лаула тобы. Қошеметтеп қояйық. Көңіл күйлерің қалай? Тапқырлар тобы, қанеке, өзіміздің ұранымыз айтайықшы. Неге арнайы жиналып аламыз осылай командамен, және? Ұранымыз! Білімді бірді жұғады, білімді мыңды жұғады. Міне, көңіл күй керемет. Я, ең басты көңіл күй керемет. Ал енді біз келесі топтың ұранымен таныс болайық. Бізде оқушылар сарайының Лаула командасы ойынға дайынсыздар ғой. Ендеше ұранымызды айтайық. Қане, ортаға жиналамыз. Лаула тобы алға биіктерге самғар. Мінекей, қымбатты көрермен, байқағандарыңыздай біздің бүлдіршіндерде керемет көңіл күй, енді мотивация, энергия барлығы да керемет. Я, осындай керемет көңіл күймен ендеше біз шоуымызды бастаймыз. Ең алдымен ойын шарттарымен таныс болайық. Әр командада 6 қатысушыдан бар. Олар керуен сарайдың әртүрлі локациясында түрлі тапсырмаларды орындай отыра келесі бір бақытқа жолдама алады. Ең соңында біз жеңімпазды анықтаймыз. Барлығы осы жерден басталып, осы жерден аяқталады. Осы біздің қатысушылармен бірге дәл осы жерде ойынды бастап, осы жерде соңында қоштасамыз. Ендеше қымбат көрермен, сиқырлы керуеннің алдынан бастауын алған сайыс дәл осы нүктеге өзінің кімнің жеңімпаз болғанын бірге анықтайтын болады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Құрметті достар, құрметті бүлдіршіндер, біз сайысымызды қайықпен бастаймыз. Олай болса, кеттік! Мінекей, достар, менің қасымда дәл қазір Ақжайық музыка мектебінің барлық талант жастары. Достар, көңіл күйіміз қалай? Керемет! Сендерге қайыққа мінген ұнай ма? Иә! Ендеше қазір саяхатымызды бастаймыз. Сендер үздік оқушысыңдар ғой, иә? Иә! Тамаша, мінекей, Ақжайық мектебінің тек қана үздіктерінен құралған тапқырлар командасы. Қанекей, қайыққа мінейік. Міне, бірінші, екінші, үшінші, мінекей, біздің үш бірдей жігітіміз қайыққа мінді. Енді қыздар күтіп алыңдар, қыздар абайлаңдар. Және мен сендермен біргемін. Қазақстанның жалауын қолымызға алдық, желбіретіп. Ендеше қайыққа келіп, жайғасайық. Ал, қыздар жігіттер дайынсыңдар ма? Иә! Көңіл күйлерің қалай? Жақсы! Ойында ұтамыз ба? Иә! Жақсы, ендеше кеттік, қазір қайыққа отырамыз. Балаларға бұл сапар ұнайтыны сөзсіз, жүздерінен ақ көрініп тұр, бәрі мәз мейрам, шат шадыман. Оқу жылы қалай болды? Жақсы. Барлығыңызға бес қой сабақ, иә? Иә. Тамаша. Ал, Жұман, сенімен жақындап танысайық. Жасың нешеде? 11-дем. 11-десің ба? Неше сынып өттің? 7-ші сынып өттім. 7-ші сыныпқа? Сабақ жақсы ғой? Иә. Тамаша. Ал музыка мектебінде қай аспап ойнайсың? Домбыра аспабын ойнаймын. Домбыра аспабын ойнап жүргенге қанша уақыт болды? 3 жылдай болды. 3 жылдай болды. Неше күй білесің қазір? 10-нан көп. Мәссаған. Тамаша. Сұлтан. Сұлтан бізде өте салмақты жігіт екен. Сұлтан, жасың нешеде? 12-де. 12-де. Сұлтан, сен жүгіргенді жақсы көресің ба? Қатты емес. Қатты емес? Ал сен нені жақсы көресің? Хоббиің қандай? Осы уақытында немен айналысқан жақсы көресің? Домбыра. Домбыра? Неше күйде ойнай аласың? 20-15. Мәссаған, 15-20 күйде аласың ғой. Ал балалар, сендердің Лаула тобы екендеріңді біз білдік қой, енді өздерімен жеке-жеке таныссақ, жақынырақ білсек, есімдерің кім?
Мен атым Адама, мен оқушылар сарайда оқимын. Жасың нешеде? 12-де. Жақсы. Бұл жақта команда капитаны кім? Мен. Сен өзің, иә? Иә. Сендер әр қайсың, әр мектепте оқысаңдар да оқушылар сарайы сендерді біріктіріп тұр ғой. Бірақ әртүрлі үйірмеде оқисыңдар, дос секілді бір-бірімен жақын араласасыңдар. Ал достар, тапқырлар командасы, біздің бүгінгі ойынға деген дайындығымыз қандай? Керемет. Жеңіске жетеміз ба? Иә. Көңіл күй жақсы ғой? Иә. Керемет. Ал енді қазір алдағы уақытта қиын тапсырмалар болуы мүмкін. Естейміз. Барлығын шешеміз ба? Иә. Барлығын жеңеміз ғой? Әрине. Ал сендерге осындай сайысқа қатысқан ұнай ма? Иә. Ал енді сендер керуен сарайға жалпы жиі келіп тұрасыңдар ма? Иә. Отбасыңмен, достарыңмен? Иә, көп келеміз. Көп келесіңдер. Ал өскенде кім болғың келеді? Мұғалім. Мұғалім? Стоматолог. Стоматолог. Жұбаныш стоматолог боламын дейді. Заңгер. Заңгер. Тамаша. Сен дәрігер. Мінекей. Бала қиялы, бала арманы қымбат бүрімен қашан да кіршіксіз ғой, тамаша. Армандарының орындалуына біз тілекшіміз әрине. Ал енді бүгінгі жобада жеңіп жатсаңдар білесіңдер ғой, керемет керуен сарай орталығы сендерге қаржылай сыйлықтайын деп қойған. Жеңіп аламыз ба? Иә. Ал қарсыласады көрдіңдер ғой, иә? Иә, көрдік. Танисыңдар ма негізі? Мен танимын. Танитындарың, достарың бар? Оқушылар сарайында 2 жыл оқыған. А, ол жақта да білім алдың? Жарайды. Ал бүгін жеңіске жетеміз деп ойлайсыңдар ма? Әрине. Тамаша, енді сендерге сәттілік тілейміз. Ал енді бүгінгі сайысқа қалай дайындалдыңдар? Енді команда капитаны ретінде сенен сұрайыншы, иә, өзіңнің командаң туралы не айтасың? Біздің команда ең керемет, ең дружелюбный команда. Біз өте жақсы доспыз. Надеюсь, біз ұтамыз. Сендер ең мықтысы, білімдісі, үздігі болып тұрсыңдар ғой. Иә. Біз өте ақылдымыз баламыз. Қандай күшті. Біз өте ақылдымыз дейді. Сендер келісесіңдер ма ақылды екендеріңе? Иә. Аха, жақсы. Ал енді командаға мотивация берейікші, иә, бүгін жеңіп шығуға. Иә, берейік. Біз бағана өзіміз дайындағанбыз, не айтамыз деп. Не айтамыз, не білеміз деп істіп ойлағанбыз. Өздерің дайындалдыңдар алдын ала? Ал енді сендерді алда не күтіп тұрғанын білесіңдер ма? Сыйлық. Сыйлық? Аха, ал сен не күтесің? Мен спорттық сұрақтар болғанын күтемін. Демек, сен спорттан жақынсың. Ал сендер қалай дайындалдыңдар? Мен логикалық сұрақтар қояды деп соған мықты дайындалып келдім. Жақсы, тамаша. Енді әр қайсыңды жеке-жеке әр саланың үздігі деп алып келді ғой, иә? Ал енді қазір біз қайықта әдемі серуендеп келе жатырмыз. Бәрі алда. Бұл тек қана бастамасы ғана. Ал енді қайықта отырған сендерге ұнап отыр ма? Кім бірінші рет қайықта отыр жалпы? Мен. Қалай екен қайықта? Қайықта өте әдемі. Маған қатты ұнады. Мен бірінші рет мініп тұрмын. Қорыққан жоқсың ба? Жоқ. Шыныңды айт. Мен қуаныштымын осыны үлкеніме. Ей, жаным сол. Аха, тағы кім бар? Кім бірінші рет мініп отыр? Сен айтшы өз ойыңды. Мен осы қайыққа мінгеніме қатты қуанып отырмын, бірақ басында сәл қорықтым. Қорқыныш болды ғой, иә? Ал қазір қорқыныш сейілді ма? Жоқ, қазір қуаныптым. Қуанып отырсың. Жақсы. Ал енді керуен сарай ұнай ма жалпы сендерге? Қай жерлеріне қыдырып үлгердіңдер? Қай жерлеріне барсыңдар? Осы жердегі киімдерді біз киімдерді киіп көрдік, аяқ киімдерді көрдік. Тағы өзен сататын балмұздақтарын жеп көрдік. Бірақ қайығына бүгін енді мініп тұрмын. Тамаша. Сіздерге балмұздақ ұнай ма? Иә. Көбін қалайсыңдар ма? Жегілерің келе ма? Иә. Ол үшін бүгін жеңу керек. Егер бүгін жеңсеңдер, сендердің барлығыңа көп-көптен балмұздақ таратылады. Одан кейін осы керуен сарайдың атынан арнайы сыйлық беріледі. Біз бүгін жеңеміз ғой. Иә. Ұтамыз ғой. Иә. Ендеше сәттілік. Бүлдіршіндер тиісті межеге келді. Ал бұл сәт дауыл алдындағы тыныштық. Алғашқы бақыт қандай болар екен?
Міне, Нұрсұлтан, екі қатысушы командамен бірге өзен бойын жағалай керемет серуендеп келдіге. Әрине, ендеше қымбатты көрермен, дәл қазір енді біз бүлдіршіндермен бүгінгі күннің негізгі сайыстарын бастауға дайынбыз. Ендеше бүлдіршіндерге бүгінгі ойын ережесін таныстыра кетейік. Сендерді алда 6 локация, 6 түрлі тапсырма күттір. Дәл солардан сүрінбей, кім бірінші жеткен адам ең соңғы бақытқа жеңімпаз атанады. Келістік қой достар. Yeah. Енді жоба барысында жаңа мекемеде өзімнің тапқырлар тобына айтып үлгердім. Түрлі түрлі қызықты тапсырмалар, түрлі түрлі кедергілер кездесуі мүмкін. Барлығын жеңіп өтуге дайынбыз ғой. Иә. Yeah. Мінекей. Аула командасы қалыспайсыздар, иә? Иә. Жақсы, ендеше біздің қолымызда осындай әдемі қобдишалар тұр. Бұның ішінде алғашқы локацияны белгілейтін тапсырма бар. Команда капитандары келіп, қобдишадан өзінің алғашқы локацияның қай жер екенін білу үшін қағазды алса болады. Иә, бізде тапқырлар тобында команда капитаны Бибі Фатима. Бибі Фатима. Аула командасының команда капитаны. Ол жерге сен қарның ашқанда барасын. Дайындалатын әрі кен қолысында тағамдар дәм татасын. Достарыңмен отбасыңмен уақыт өткізуге арналған көпшілік орын. Бұл жердің ортасында шар тәрізді фотоға фонтан бар. Сондағы қобдиша ішінде тапсырма жасырылған. Тапсырманы орындасан, келесі локацияға бағыт берілесің. Ал, командаластар. Дайынбыз ғой, тапқырлар тобы. Келе ғой. Әнімене дегенше сайыста басталды. Балақайлар бірден желмен жарыса кетті. Ал, қай топ бірінші боп жетеді? Біздің балаларымыз бірден тапты. Тапсырманы оқиымыз. Бұл қандай тапсырма? Ол Қытай тілінде өмірдің жалғасы. Деген мағынаны білдіреді. Оны түрлі таған әзірлеуге пайдаланады. Оның аузы бар, бірақ мұрны да жоқ. Пішіні де жерге ұқсайды. Артқа қарап үш заттың ішіне аталған затты тап. Және табылған зат бұл тапсырманы топтағы бір ұл бір қызбен орындауы тиіс. Сәттілік. Кем ол білем? Қайда? Не істейміз? Тапсырманы дұрыстап оқыдыңдар ма? Түсіндіңдер ма не екенін? Оның аузы да мұрны да жоқ. Аузы мұрны жоқ. Аузы мұрны жоқ. Мүмкін ол? Сәбізге ұқсамайды жоқ ол. Жер тәрізді деп тұр ғой. Демек жауабы? Бір затты табу керек. Үш заттың біреуі ғана. Соны тазалау керек. Бұны. Жоқ. Мына жерге ашу керек. Тазалық сақтайық мына жаққа қарай. Барлығын таза болу керек. Таза болу керек міндетті түрде. Таза ашу керек. Иә. Сыртқа ұстамаңыздар. Иә. Басқасын аш. Иә, барлығын. Командаластар көмектесіңдер, асықпаңдар. Асықпа. Жоқ, жұмыртқаның үстін ашудың керегі жоқ. Тек қабығын ғана тазалаймыз. Болды, мен бірінші. Жоқ, бәрінің қабығын тазалау керек. Бұл ойынға бір қыз, бір ұл ғана қатысады. Қалғандарыңыз жағаласпаймыз. Фатима! Бірде сені ұмытпаңдар, сендер бір-біріңмен емес, ана командамен жарысамыз. Сендердің бұны дұрыс емес екенін білу үшін бұл тарелканың астында жасырылған келесі локация асты ашып көріңдер. Ал не деп жазылған келесі локацияға тапсырма бұл? Бұл қос жағалында біріктірілген өткен құрылыс. Керуен сарайда оның көн саны көп. Саған ең жақындары бар. Ол жерді сені ерлігімен атты шыққан даңқы тұлға күтіп тұрады. Келесі батырға сол адамды жолын сілтеме алдымен сондықтан тұрады. Алғашқы тапсырма сәтті орындалды. Екінші бағытты дұрыс таба алар мекен. Жо-жоқ айтып ауыз жиғанша, тапқырлар командасы теріс бағытқа жүгіріп кетті. Ал лаула тобы екінші тапсырма жасырынған нүктені оңай тапты. Араға бірнеше минут салып, тапқырлар да лаулалықтардың жанына келіп үлгерді. Балалар тоқтандар. Келесі тапсырмаға өту үшін алдымен менің қолымдағы тапсырмаларды орындауың керексіңдер. Сол кезде ғана сендердің жолдарың ашылады. Асықпаймыз. Қазақ үшін тұлпар сондай қасиетті айқысы бағалы жануар. Батырлардың жанында ертегілер әр батырдың жануға шапшан ердің өзіне тиесілі тұлпары болған. Қай батырдың қандай тұлпар болғанын сәйкестендіріп көр. Тапсырманы тобын бақында. Байтыршы.
батырлардың жолқыларын сәйкестендіріңдер. Мінекі астында магнитка бар, осы магнит арқылы жасап қоямыз. Оқушылар батырлар жырымен жақын таныс екен. Бұл тапсырма олар үшін қиынға соқпады. Бірден орындап келесі локацияға аттанды. Лаула командасы өз бағытынан жаңылмай, белгіленген жерге бірінші болып келді. Жарайсыңдар балақайлар. Асыл арнайы белгіленген аймақтан дәлдікпен шығар. Бұл тапсырмамен барлық топ мүшесі кезекпен орындауы тиіс. Асыл барлығы белгіленген аймақтан шыққан кейін ғана келесі локацияға жолға түседі. Біртіндеп, біртіндеп. Міне, іле шала тапқырлар да тиісті межені тапты. Енді оларға дәлдік керек. Сәттілік тапқырлар. Әй, жігіттер, сендерге не болды? Асық ойнай алмайтын бала жоқ еді, намысты қолдан жібермеңдер енді. Келесі, Сұлтан, жарайсыз! Екі асық шығады, Сұлтан. Қызлар, ал енді кезек қызлар да. Бипатима, өкінішке орай. Лаула командасы өздерінің мерген екенін дәлелдеді. Осы беттерінен таймаңдар. Енді келесі тапсырма. Қобдишада, көпірдегі Қобдишада келесі тапсырма. Асықпа, асықпа, оқып алыңдар. Жай, оның негізі атау түнше байланысы алдына сөз қосылған сон көпшілік солай атап кеткен. Ол биік тауларда өмір сүретін жалғыз үлкен мысық. Көптеген Азия халқы үшін бұл жануар күштің, тіліктің және биіктің символы саналады. Бүлдіршіндеріміз жан жақты сыналуда. Үйткені келесі нүктеде оларда ертегі кейіпкерлері күтіп тұр. Төртінші тапсырма келесі локацияға өту үшін өз өнерлеріңізді көрсетіңіз. Тоқтаңдар! Өз өнерлеріңді көрсетпегенше келесі тапсырманы алмайсыңдар. Қалам алып қолыма жазамын хат. Өзім арзан болсам да, ай сөзім қымбат де ойдай. Жарайсыңдар, талантты жас достар, өнерлі екендеріңді дәлелдедіңдер. Спорттық ойындарға керек, ең негізі құрал. Болып, болып. Әрине. Қай жерде ағай? Демек, келесі көпірге қарай аттануымыз керек, қадеке. Жылдам ұсайық. Нұқты шелекке түсінмейінше қайталап лақтыра береді, бірақ... Барлық қатысушы тапсырманы орындаған соң қана келесі бағытта жолдама алады. Міне, енді олар спорттық бағытта сыналады. Қатысушылар тапсырманы бірден орындауға кірісіп кетті. Бұл сайыста кім жеңіске жетер екен? Қап, қиыс кетті. Сәл ғана жетпей қалды. Шайнекте кеседе бар көліктің де түрін-түрін көретін түсті қойызбен саяқыттайсың. Тик-тоқ түсіруге де жағдай жасалған аталған ғимараттың ішінде жеңіз туы жасырылған. Оны мысық тұқымдас жануардан. Сұрап көр. Ал енді көптен күткен сәт. Сиқырлы керуеннің ішінде жеңіз туы жасырылған. Қай топ бірінші боп табар? Оттай лапылаған лаулама әлде талантты тапқырлар ма? Міне, лаулалықтар жеңіс туын желбіретті. Құттықтаймын, жеңімпаз достар.
Мінекей, достар, балалар мерекесі қарсаңындағы ең көңілді жоба өз мәресіне жетті. Я, бүгін қуаныш, бүгін мереке. Дәл осылай Түркістан қаласының ең сүйкімді, ең тәтті балақайларымен бұл мерекені керемет көңіл күйде атап өттік. Енді шынымды айтсам, Замира, бүгінгі сайыс маған да ерекше әсер етті. Себебі бүлдіршіндермен қатар жүгіріп, қызық тапсырма орындау кімге болсын ұнайды деп ойлаймын. Я, екеуміз бірге бір балалық шаққа саяхат жасаған секілді болдық. Дегенмен де ал біздің бүлдіршіндердің алған әсері қалай екен, өздерінен сұрап көрейік. Жеңімпаз командадан сұрайық, сендердің әсерлерің қалай, жалпы қай ойын қиынға соқты? Қатты ойын ол асық ату. Болды. Қалғандары оп-оңай болды ғой. Иә. Жақсы. Ал енді бүгін жеңімпаз болдыңдар, әсерлерің күшті ғой. Иә. Бәрі жақсы ғой. Қуаныштысыңдар ғой. Иә. Ұранымызды бір мәрте қайталайық. Лаула тобы алда, биіктерге самба у! Тамаша, демек жеңімпаз болған енді лаула тобының көңіл күйі осындай. Дегенмен біздің енді тапқырлар тобы да қалыс қалмайды. Себебі тапқырлар тобы да өз кезегінде өте лайықты қарсылық көрсетті. Енді сондай ақ әсіресе өнер сайысына келгенде бізде домбыра тартқан ол әрине жомартқа қошемет соғып қояйықшы арнайы. Жомарт орындаған күй менің ойымша барысқа өте ерекше ұнады. Ал енді қатысушылар, құрметті команда, сендер үшін ең қиын болған сайыс қайсысы? Біз үшін ең қиын болған локация ол бізде асық ату болды. Ал бірақ бізге бұл сайыс қатты ұнады, және бұяқта көптеген ойындар қызық өтті. Менің ойымша бұл ойын өте қатты және өте даңқы бар қызықты ойындардың бірі деп ойлаймын. Тапқырлар тобы көңіл күйіміз қалай жалпы? Жақсы ғой барлығы. Барлық енді көрермендеріміз үшін, сіздерді көріп отқан достарымыз үшін ұранымызды тағы бір қайталайықшы қанеке. Қане бірге. Ұранымыз білімді бірді шығады, білімді мыңды шығады. Мінекей, тамаша. Иә, тамаша. Тапқырлар тобы көңіл күйді түсірмейді, иә. Дегенмен де олар тапқыр нағыз үздік бүлдіршіндердің бірі. Сондықтан да біз оларды бүгінгі байқауға қатысушы ретінде алдық. Иә, ендеше қымбатты көрермен, дәл бүгінгі жоба сонымен қатар бүлдіршіндерге ерекше бір әсер сыйлау үшін ұйымдастырылған, сондай ақ жарыстың жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне айтулы сыйлығымыз бар. Дәл сол сыйлықты табыстау үшін дәл қазір біз ортамызға Караван Сарай көп салалы кешенінің маркетинг менеджері Мөлдір Абдусамет ханымды шақырамыз. Мөлдір, қош келдіңіз, қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді керемет демалыс болды, керемет сайыс болды. Ал енді біздің жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне деген қандай тартуыңыз бар? Керемет, рахмет үлкен. Ең алдымен осы сәтті пайдалана отыра кішкентай балаларымызды, бүлдіршіндерімізді мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті балалар, сіздерге жарқын болашақ, бақытты балалық шақ тілеймін. Сондай ақ бүгінгі біздің қатысушы командадағы балалар, сіздерді айрықша ерекше құттықтауым келіп отыр. Сіздер жарайсыздар, сіздерге үлкен биік белестер тілейміз. Сонымен қатар біздің кешеннің сіздерге арнап әзірлеген кішігірім сыйлығы бар. Қарсы аласыздар деген үміттеміз. Біріншісі, екі команда ішінде ұшатын театрға жолдама. Тамаша, ұшатын театрға жолдама. Құрметті соғып қояйық. Және жеңімпаз команда үшін отбасылық ойын-сауық орталығына жолдама. Команда капитандарына табыстауға рұқсат етіңіздер. Мінекей, құтты болсын. Және тапқырлар тобының капитаны Биби Фатима. Құттықтаймыз. Мінекей, қымбатты көрермен, балалар мерекесіне арнайы дәл осындай көңілді жоба ұйымдастырды. Иә, осылай өз мәресіне жетті десек болады. Және Нұрсұлтан, бұнымен біздің бүлдіршіндерге арналған сыйымыз таусылмайды. Себебі арнайы серіктестеріміздің есебінен дәл осы бүгінгі байқауға қатысқан бүлдіршіндерімізге тегін балмұздақ таратылады. Мәссаған, тамаша. Сондай ақ дәл осы мерекелік көңіл күйді әрмен қарай әсем әнмен жалғайықшы. Иә, ендеше қабыл алыңыздар дәл қазір Бақдәулет Елдостың орындауындағы «Сәлем саған туған ел» әні. Мереке құтты болсын. Тегіз Каспий аралдан Баян сұлу жібектей төлегендей түліктей Ол қызы бар елімнің жолдызы бар жерімнен Сәлем саған туған ел Аспаны бір күні бір, жолдызы бір түні бір Арманы бір сұры бір, даласы бір гүлі бір Сәлем
жаннан, әжекеші халқымнан. Сәлем саған туған ел. Аспаны бір, күні бір, жұлдызы бір, түні бір. Арманы бір, сары бір, даласы бір, гүлі бір. Сәлем саған, сәлем саған туған ел. Бұл қос команданың ортақ жеңісі, мерекелік көңіл-күй, тәтті сыйлықтар, бәрі-бәрі балалар үшін. Мереке құтты болсын, жас достар!